Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпараттық арнада жаңалықтар студияда Динара Кунафина. Биылғы қаңтар оқиғаларына қатысты жаңа деректер шықты. Прокуратураға түскен арыздар негізінде қызметін асыра пайдалану мен тергеу барысында қысым көрсету бойынша 105 қылмыстық іс қозғалды. Бас прокуратура Атыраудағы Динамо спорт залындағы азаптауды мойындады. Талдықорған қаласының тұрғыны Батырбаевқа заңсыз күш қолдану дерегі болғанын айтып өтті. Қазіргі уақытта 2750 қылмыстық іс тергелуде. 802 күдікті сот санкциясымен қамауға алынды. Олардың 113 кісі өлтірілді. Тонау, қарақшылық үшін және радикалды діни ағымдардың жақтаушысы ретінде бұрын сотталған. Бұл туралы арнайы брифингте бас прокуратураның бірінші қызмет басығының орынбасары Елдос Қалимжанов хабарлады. Сондай-ақ, оның айтуынша 103 адам уақытша ұстау изоляторынан босатылды. Тергеудің ашықтығын қамтамасыз ету үшін қоғамдық ұйымдармен тығыз байланыста жұмыс істейміз, деді бас прокуратура өкілі. Тәртіпсіздік кезінде құқық қорғау және арнаулы органдардың қызметкерлері мен әскери қызметкерлер ішінен 19 адам көз жұмды және 3000-нан артық адам дене жарақаттарын алды. Бейбіт тұрғындар арасында да қаза болғандар бар екені анық. Бірақ бұл жаппай тәртіпсіздіктің нәтижесі және әрбір қаза тапқан адам бойынша объективті тергеу жүргізілуде. Алматыда бір топ парламент мәжілісінің депутаты қаңтар оқиғасынан зардап шеккен азаматтармен кездесті. Жиынға шаһардың билік өкілдері, адвокаттар мен құзырлы орган қызметкерлері қатысты. Депутаттардың сөзінше, бейбіт шеруге шығып заң бұзбаған тұрғындар жапа шекпеу керек. Жақынымыз жазықсыз қамалды деген ата-аналардың жанайқайы ескерілді. Біздің азаматтарымыздың құқы жерге тапталмау керек. Заңсыз қудалауға, заңсыз жаңағы қамалуға болмаса, заңсыз соққыға жығылған азаматтардың құқығын қалпына келтіруіміз керек. Біздің басты мақсатымыз осы. Сондай-ақ осы кездесуге бүліктің кесірінен кәсібіміз тұралап қалды деген азаматтар да жиналды. Кәсіпкерлер өтемақыны алу кешіктіріліп жатқанын алға тартты. Сонымен қатар осындай қиын сәтте несие алу мерзімінің ұзартылғанын да қалап отыр. Депутаттар бизнес өкілдерінің уәжін тыңдап, бір апта ішінде жауап берілетінін жеткізді. Маңғыстау облысы әкімінің орынбасары қамауға алынды. Ғалымжан Язов қызметтік өкілеттігін асыра пайдаланды деген күдікпен ұсталды. Бұл туралы экономикалық тергеу департаменті хабарлады. Әкім орынбасары сұйытылған газды жеткізу мәселесін қадағалауға жауап деді. Соттың шешімімен Ғалымжан Язов 2 айға қамалды. Елде орташа жалақы мөлшері 275 мың теңге. Ұлттық статистика бюросы апта басында осындай ақпарат таратты. Жұмысшылардың айлық табысы анағұрлым өскені байқалады. Алайда бұқара бұл сандарға сенбейді. Өткен аптада мәжіліс депутаты да бұларға шүйлігіп еді. Өтірік мәлімет таратады деп сөккен. Статистика бюросы орташа жалақы мөлшерін қалай есептейді? Әріптесім айтып берсін. Сандарды сөйлетіп жүрген статистика бюросы бар. Маусым сайын елдегі орташа жалақы мөлшерін жариялап тұрады. Не керек апта басында тағы ақпарат таратты. Бұқараның айлық табысы 275 мың теңгеден асты деді. Естіген жұрт ду ете қалды. Кейінгі жұмысшылардың айлығы 60 мың, 70 мың. Сонда ол Қазақстанда әр қазақтың зарплатасы 250 мың дегенге мен келісе алмаймын. Тамағыңа тартсаң, квартираңа жетпейді, квартираңа жетсаң, суыңа жетпейді дегенде ол қымбатшылық. Балалардың сабағына төлеу керек, тамақ алу керек, квартплата төлеу керек. Кейбіреулер бар, 50 мың алатын зарплата, 40 мың алатындар бар ғой. Рас қой, иә. Орташа 250 мыңға сенбеймін мысалы. Мейлің сөк, мейлің мақта, бұл сандыраққа сенбейміз. Біз сөзге тартқандардың бәрі осын айтты. Солар неге ел арасына кірмейді, жағдайды неге көзбен көрмейді деп жегіп тастады. Өткен аптада мәжіліс депутаты да шамырқанып еді. По данным Национального бюро статистики, ұлттық статистика бюросы былтыр елдегі орташа жалақы мөлшері 257 мың теңге деп мәлімет таратты. Шыны керек, бұқараны айтпағанда бұған статистика жүргізіп отырған мамандардың өзі сенбейді. Мемлекет басшысы кәсіпкерлермен кездескенде айтты ғой, халықтың дені ай сайын 50 мың теңге алады. Бұған өмір сүруге болмайды деді. Статистика елдің шынайы өмірін көрсетуі керек. Ал қазіргі сандарды құдды аспаннан алғандай. Арқа жайлы болса, арқа рауып несі бар? Депутаттар елдің жағдайы қағазда жазылғандай болса, бұл қымбас ет деп отыр. Өмір көрсеткендей,
халықтың жаппай кедейлігі мемлекетке өте қымбатқа түседі. Ішкі жалпы өнімнің еселеп өсуіне қарамастан, Қазақстан ондаған жылдар бойы кедейлік шегін көтермей келеді. Бүгінде Қазақстан ең төменгі күнкөріс деңгейі әлемдегі ең төмен елдердің бірі, және Нигерия, Ангола, Венесуэла, Габон сияқты елдердің деңгейінде тұр. Мынаның жалақысы көбірек, ал мынау азырақ алады деп жіліктеп жазып жүрген мамандардың өзімен жолықтық. Сандарды қайдан аласыңдар, ел сендерге сенбей жатыр деп сұрақты төтесінен қойдық. Сөйтсек, орташа жалақына былай есептейді екен. Используемая нами методика расчета среднемесячной заработной платы. Елімізде айлық табысы көбірек және аздау жалақы алатындар бар. Солардың айлығын қосамыз. Шыққан жалақы қорын айлық алатын адамдардың санына бөлеміз. Сол кезде осындай сандар шығады. Мұндай әдісті көптеген елдер қолданады. Мұны ортақ тәсіл деуімізге болады. Рас, мұндай әдіс көптеген елде кеңінен қолданылады. Бірақ солардың дені дамыған елдер. Көшті алпауыттар бастайды. Ал Қазақстан сынды әлеуметтік теңсіздік белең алған елде бұл әдісті қолдану халықтың шынайы тұрмысын көрсетуге кедергі келтіріп отыр. Мұны статистика жүргізіп отырған мамандардың өзі мойындайды. Вы назвали среднемесячную зарплату последнюю? Да. Сколько у нас человек получает соразмерно этой зарплате? Знаете, где-то 6%. Байлар мен кедейлердің арасы қай кезде алшақтайды. Жағдайы жұтаң жандар көбейіп кетсе, осындай келеңсіздікке тап боламыз. Бұл енді экономиканың қарапайым қағидасы. Бәлкім Қазақстанда шынымен орташа жалақы мөлшерін анықтаудың басқа әдісін қолданатын кез жеткен болар. Дастан Сейілханұлы, Хабар 24. Ақмол облысындағы үш ауылдың шаруашылық жүргізу мақсатындағы жерлері сатылып кеткен. Тұрғындар кезінде ұжымдасқан шаруашылық құрған еді. Бірнеше жылдан бері меншік иесі құқынан заңсыз айырылып, сан соғып отырмыз дейді жұрт. Толығырақ тілшім бейнематериалында. 90-шы жылдардағы тоқырау кезеңінің өзінде Зерендідегі біз әңгіме еткелі отырған үш ауыл барынша гүлденген еді. Олар шаруашылық құрып, бірлесе мал бағып, егін өсірумен айналысты. 2000-шы жылдардың басында шаруашылық банкротқа ұшырады. Тұрғындар өздерінің жерсіз қалғанын естіп, қатты күйінді. Содан бері әділдік іздеумен келеді. Біреудің кесірінен айырылып алып, түксіз қалып отырмыз. Шенеуніктер келіп мында қылмағанды қылып, Солар алып қойды, халықты солатып отыр. Күллі документтің бәрі біздің қолымызда. Қолымызда имущественный пайды да алып қойды. Пенсионды фонды да ол да жоқ. Тұрғындар қалаға өдере көшіп, жастар жұмыссыз қалды. Осындай келеңсіздікті өз көзімен көрген ауыл ақсақалдары мұның бәрі заңсыздық пен алаяқтық салдарынан болғанын айтып отыр. Для деревни земля это источник. Ауыл үшін жер дегеніміз атам заманнан тіршілік жасаудың ең негізгі көзі емес пе? Бізді содан айырды. Қалай ғана күйінбейсің енді? 738 адамның жер үлесін алып, өзге біреуге заңсыз беріп жіберген. Ал ол адамның бұл өңірге үш қайнаса сорпасы қосылмайды. Кәдімгі заңдастырылған рейдерлік басып алу бұл. Одан басқа дымды емес. Мал бағып, егін өсірумен айналысатын жері болмаған соң, ауыл тұрғындарының жағдайы қиындап кетті. Олар ауыл шаруашылығы тауарларының бәрін сырттан сатып алуға мәжбүр. Жерлерінің бүкіл документтері земельный пай, имущественный пайдың қағаздары кісілердің қолдарында, ешкім бір келі жемді алмайды, бір келі сабанды алмайды, іштемеді алмайды. Мысалы, ұялды алтақ, ұйғалып, 300 үйдей барды, қазір 100 ақ ұйғалды, неде, Исаковкада. Мында 170 үйдей барды, қазір 60 ақ үйдей қалды. Міне, соның барлығы жағдай болмағасын көшіп кетіп атыр. Міне осылайша аталған ауыл тұрғындарының мәселесі 20 жылдан бері шешімін таппай келеді. Жергілікті атқарушы билік өкілдері болса, жердің заңды түрде сот шешімімен берілгенін айтып отыр. Жители пытаются восстановить свои права. Тұрғындар ол жерлерді қайтарып алғылары келеді. Себебі онда әрқайсысының өз үлесі бар. Ал олардың пайлары кезінде акционерлік қоғамның меншігіне өтіп кеткен. Банкрот болған шаруашылықтың жарғылық капиталындағы дүниемен қарыз өтеледі заң бойынша. Менің ойымша бұл мәселеде сотқа жүгінген жөн.
Әкімдіктегілер мұндай жағдайдың өңірдегі бір емес, бірнеше ауданда қайталанғанын айтты. Тұрғындар өздерінің меншік иесі екенін дәлелдеп, құқықтарын қайта қалпына келтіру үшін барынша күресіп көрмек. Өйткені бұл жерде өзге емес, алтын бесік ауылдың тағдыры тұр. Ардақ Айбарұлы, Аслан Абуталипов, Виктор Поляны, Ақмола облысынан, хабар 24. Зайсан ауданындағы мүгедек балалар оңалту орталығына мұқтаж. Ата-аналардың айтуынша, мұндай мекеме ашылса, кембағал жандардың жан-жақты дамуы үшін үлкен мүмкіндік туар еді. Алайда әзірге тек аудан орталығындағы коррекциялық мектеп пен әлеуметтік қызметкерлер көмегін місе тұтып келеді. Ірі қалалардағы оңалту орталықтарына тасымалдауға мүмкіндік жоқ. 70-ті еңсерген Зенел Бөпеқан көп балалана, кенже ұлы кішкентай кезден кемтар, жасы кеп қалған анасы оған жалғыз өзі қарап күтіп келеді. Арасында әлеуметтік қызметкерлер келіп көмек береді, массаж жасап, психологиялық қолдау көрсетеді. Алайда қажетті жаттығулар жасап, физиологиялық ем қабылдай алмайды. Өйткені Қараталда да, аудан орталығы Зайсанда да арнайы орталық жоқ. 9 жылға бір екі рет апарды Қоскеменге. Бірінші группаға шығарып берген. Содан бері жағдай осы, арбасын берді, таяғын берді. Бірақ ол арбадармен ешқандай жүре алмайды. Ол арбаны не мен алып жүре алмайым. Енді осы ауылда болса, онда жақсы ғой, Зайсанда болса, ауылда болса, әйтеу апарып көптеп көмектеп көрсетіп жібереді ғой. Ондай жағдай туса жақсы болар деп ойлаймын. Мен өзім мүмкіндік шектеулі балалар бөлімінде 20 жылдан уақыт болды, жұмыс істеп келе жатырмын. Енді осы өзімнің қызмет істеген жылдарымда осы балаларға оңалту бөлімдері көбірек ашылса екен деп ойлаймын. Себебі бұл балалар тек қана үйде ғана отырмай, қоғамдық орындарға шығып тұрса, осы балаларға көптеген жағдайлар қарастырылса деп ойлаймын. Ауданда осыдан бірнеше жыл бұрын коррекциялық мектеп ашылған. Әзірге мүгедек балаларды сауықтыратын жалғыз орын осы мекеме. Өткен жылы осы жерден 30 бала қаралып шықты. Бірақ оның орнына қайтадан 50-60 бала келді. Яғни толыққанды қолдауға мұқтаж балалар көп. Дегенмен ұйымның функционалды мүмкіндігі шектеулі. Оңалту орталығы көрсететін маңызды қызмет түрлері бұл жерде жоқ. Біз оңалту орталығы қажет деп ойлаймын ауданымызға. Өйткені бала саны көп. Қажеттілік көп болып тұр. Өз жерде енді мүмкіндіктер де жақсы ғой. Үлкен бассейні болады, өз жерде өзінің көп деген жаңағы қызметтері болады. Біз енді өзіміздің кабинет тарапынан берілген заңды нәрсенің барлығын орындап отырмыз. Бірақ енді ол да аздық етеді деп ойлаймын. Халық қалап отырған оңалту орталығын ашудың өз талаптары бар екен. Мемлекеттік нормативтерге сай аудан тұрғындарының саны 100 мыңға жетуі тиіс. Ал Зайсандағы халық саны 38 мың ғана. Зайсанда енді болып жатса артық емес, әрине заман талабына сай жақсы болар еді. Енді бұл оңалту орталықтары бойынша ұсыныстар халықтың арасында бар дегенменде, енді болашақта осы немені ашамыз ба деген демеушіліктер болса, немесе қазіргі бәрі мемлекеттік тапсырыс дейді ғой, сол арқылы болып жатса, госзаказ арқылы ашып жатса, енді қарсылығымыз жоқ. Жалпы қазір бұл ауданда 1500-ден астам кембағал жан тұрып жатыр. Соның 150-ден астамы 16 жасқа дейінгі балалар. Эльмира Ахметова, Асем Өтешова, Медет Өмірханов, Шығыс Қазақстан, хабар 24. Колумбияда полицейлер жеде жәрдем көлігінен 118 келі есірткі тапты. Ақпарат көздерінің хабарлауынша арнайы операция кезінде көлікте коронавирусқа шалдыққан науқас болған. Бақылау өткізу бекетінде тексеріс үшін тоқтатылған көліктің жүргізушісін науқасты қай ауруханаға жеткізуді білмеген. Тәркіленген кокаин санитарлық зембілге тығылған. Оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалып, 5 адам қамауға алынды. Колумбия әлемде кокаиннің ең ірі өндірушілерінің бірі болып саналады. Тексеріс кезінде көлік жүргізушісі аурухананың мекенжайын білмеген. Полиция қызметкерлері санитарлық ережелердің сақталмауынан әрі ковидке шалдыққан науқасқа тиісті жәрдем көрсетілмегеніне күдіктене бастағандықтан тінту жүргізген. Нәтижесінде 120 келі кокаин тәркіленді.
Италия билігі коронавирусқа қарсы вакцинаның кез келген түрін салдырған шетелдіктерге елге кіруге рұқсат берді. Бұған дейін мұндай мүмкіндік тек Еуроодақта мақұлданған екпені қабылдаған азаматтарда ғана болатын. Сырттан келгендер ПТР-тесттің теріс нәтижесін көрсетуге міндетті. Сондай-ақ вакцинаның екінші дозасын салдырғандарына 6 айдан аспау керек. Билік осылайша пандемиядан қатты зардап шеккен туризм саласын қайта жандандыруды көздейді. Бірақ кей мемлекет азаматтарының Италияға туристік мақсатпен келуіне қойылған шектеулер әлі күшін жоймайды. Тиісті ереже 31 наурызға дейін, яғни коронавирусқа қатысты төтенше жағдай тәртібі аяқталғанға дейін сақталады. Әріптестерімізбен дайындаған жаңалықтар легі әзірге осындай. Келесі эфирде кездескенше арнамыздан алыстамаңыздар.